Ал Шымкентте жүректен жүрекке акциясы аясында бір топ этнос өкілі марапатталды. Олар елдегі су тасқыны кезінде ұйымдастырушылық қабілетімен көзге түсіп, ерікті түрде табиғи апатты жоюға атсалысқан. Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасымен құрылған арнайы бекеттерде гуманитарлық керуенді жөнелтуге көмектесті. Барлығы 120 мың тонна көрпе төсек, киім-кешек, азық-түлікпен құтқаруға керек жарақтар жиналды. Кәсіпкерлер палатасының мәліметінше арнайы ашылған есепшотта бүгінге дейін 200 миллион теңге жиналған. Және бізде Кореяна мәдени бірлестігі балымыз жұмыла батыс шаға манада қорды жинап жібердік. Алдағы уақытта осы Қазақстанымызда тек жақсылық болсын деген біледі, мынандай табиғи апаттар, басқа да апаттар болмасын деген біледі.